Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді әрі жұп-жұмсақ болып шығатын пирог дайындайтын боламыз. Алдымен жылы сүтімізге дрожжымызды салып, жақсылап араластырамыз. Сүтіміз міндетті түрде жылы болуы қажет, жақсы көтерілуі үшін. Одан кейін оның үстіне қантымызды және де сұйық майымызды құятын боламыз. Тағы да жақсылап араластырып аламыз. Алдымен мен әрдайым апара дайындап аламын. Көтерілген тексеру үшін кезде дрождар болады, көтерілмей қалатын. Мен әрдайым апара дайындаймын осылай. Және де бір ас қасықтай қаймағымызды салып, тағы да жақсылап араластырып, бетін жауып жылы жерге қоя тұрамыз. Бір 10-15 минут күтеміз, содан кейін осындай апара пайда болады. Үстіне електен өткізілген ұнымызды алдын ала дайындап қойған салып, оны бірақ шетінен салып араластырамыз, себебі көптеу салып жіберуіміз мүмкін. Онның консистенциясына байланысты әртүрлі кететін болады. Менде осы жолы 500 граммдай кетті. 500-550 грамм аралығында кететін болады. Шетінен салып, жақсылап араластырып аламыз. Жұп-жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Алдымен осылай әрдайым қасықпен немесе қалақшамен араластырып аламын. Одан кейін қолыммен араластырамын. Жұп-жұмсақ қамыр елегеннен кейін оны да бетін жауып жылы жерге алып қоятын боламыз. Соңынан сұйық майымызды салып осылай бір басып аламыз. Әбден қамырымызды жақсылап тындырып аламыз. Араластырып, басып, елеп алғаннан кейін бетіне мешочек немесе жаңағыдай пленкамызды жауып, одан кейін барып қақпағын жауып, жылы жерге алып қоямыз. Сол кезде біздің қамырымыз өте күшті болып көтерілетін болады. Шамамен бір сағаттай уақытта көтерілді менің қамырым. Ал оған дейін пешімізді қыздырып қоя береміз. Сонымен қатар, достар, менің каналымда бұдан да басқа керемет рецепттердің түрлері бар. Каналға тіркеліп, рецепттеріме лайк басып, комментарияға бөлісе отырыңыздар. Өздеріңіздің рецепттеріңізді бөлісе отыруларыңызға болады. Достарыңызбен бөлісулеріңізге болады. Мінекей менің қамырым күшті болып көтерілді. Енді осыны илеп, формасын дайындайтын боламыз пирогымыздың. Және де айта кететін болсам, бұл қамыр, универсал қамыр десемге болады. Мен бұл үшке рогалики дайындаған кезде де осы қамырдың рецептімен дайындаймын әрдайым. Осылай барлығын домалатып, бөліп дайындап алғаннан кейін бір-бірімен біріктіретін боламыз. Формамызға, кез келген формаңызға, формаңызды майлап, одан кейін осылай үш домалағын бір-біріне біріктіріп, видеодағыда етіп, ортасынан бөлген кезде бізде осындай әдемі роза гүлі сияқты форма пайда болады. Оны формамызға бірінен соң бірін осылай салып шығатын боламыз. Тағы да көрсететін болсам, осы үш дөңгелекті бір-біріне ораймыз, одан кейін ортасынан бір бөлеміз. Мінекей осындай әдемі болып, гүл шекілді болып шығады. Барлығын формамызға саламыз, және де дәл осы қамырдың барлығы формама сыйып кетті. Бетіне әдемілік ретінде мейіз, өрік, немесе басқа да жидектеріңізді қойсаңыздар болады. Үстінен жұмыртқаның сарысына кішкене сүтімізді қосып араластырып жағамыз. Одан кейін міндетті түрде қант себіңіздер. Өте дәмді болып шығады, үстінен қант себетін боламын. Немесе басқа да макты қолдануыңызға болады. Өте әдемі болып шығады. Кішкене қоя тұруыңызға болады көтерілуге. 180 градуста 30 минутта пісіп шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын.